Ұйықтап қалыппын ғой. Құрсын, тұрайын қазір. Так, камерамды алайын. Қайда қойып едім? Так, таптым. Все, қосайын. Упс. Все, қостым. Так, ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге мен, Арсен KZ. Мен неғып өйстіп бомж болып тұрмын десеңіздер, сенбей мені. Мен, короче, бір лотереяға ақша тіккен, бүткіл ақшамды. Содан үйімнен айырылып қалдым. Мынау менің үйім болатын, өздеріңіз білесіздер, міне. Ішінде жиһаздың кішкенесін, жартысын алып болды, енді қалғанын алады тағы. Эх, қазір енді ішіне көп кіріп көрейін деп жатырмын. Бірнеше затымды алып кетейін деп. Сосын алып кеткен соң кездесеміз. Так, достар, мен көрдім, ішінде дым жоқ. Сундуктағы заттардың бәрін алып кетіпті. Так, енді мен даусым ақырын шығып тұрған себебі мен кішкене далада ұйықтап, тамақ суық тиген сияқты енді. Сондықтан жақсы, енді жүре берейін айтпақшы. Ал енді мен қалам. Ну, больница жақсы. Енді мен не істерімді де білмеймін енді. Мен кішкене сумен жүрейін. Сөйтіп, енді сумен, көпірмен жүргім келіп тұрған жоқ. Ауырып тұрсам, енді сумен тұр, сол әдетім бір. Сумен жүретін. Көпірмен емес, сумен жүретін сол әдет болып кетті. Сол әдетті қою керек еді. Так, мынау енді не? Біз енді арзан үй болса да сатып алуымыз керек. Бутылка жинап, бутылка жинайтын. Өзім мына қалаға жақында көшіп келдім. Енді бутылка өткізетін жер бар ма, білмеймін оны. Қазір іздеп болған соң көрсеміз. Так, так, достар, мен енді мынандай жер таптым. Таптым енді. Так, мынандай ағаштар неге тұрғанын білмеймін, бірақ сонда да алып алайын. Кішкене осыны жинап. Енді бағана ана кісілерден сұрап, бәрін кісілерден сұрап не істедім. Мұнда жалғыз не ғана бар екен. Короче, бутылка алатын жер. Бутылка алатын жалғыз жер бар екен. Енді сол, короче, анау не? Короче, президент отыратын жер ғой. Мынау шахта, не осы жақтан ашқан білмеймін. Анау жерлерде енді президенттің өзінің үйі бар. Ол неғып бөлек салған білмеймін. Мында неғып трезубец жатыр. Жақсы, ештеңе етпейді. Жата берсін. Так, енді мен кірейін деп жатырмын. Енді менде жол бойы үш-ақ бутылка жинадым енді. Так, короче, осы. Маған қарап тұрмын одан. Так, кірейік енді. Есікті жабайық. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Шашып кеткен бомба екенсің ғой даже. Машина терезеден көріп барма десем, чөкіп шашып кеткен бомба екенсің. Давай. Бірақ бутылка алам. Аласың ба? Ал. Алмайсың ба? Кет. Так, мынау не менің? Мына кісі менің ашуыма тиіп жатыр. Енді сол. Не, не сыбырлап жатсың? Аласың ба? Ал тез тез. Сақал. Блин. Так, короче, бір бутылка дейсіз ба? Как раз менде сондай бутылкадан үшеу бар. Үшеу бар. 10 теңге ма? Көріп тұрған, көріп тұрсың ғой, көріп тұрып тұрады екенсің. Мына кісі біртүрлі екен, жақсы. Бутылканы ана неге салайын? Сундукқа. Сосын анадан ақшаңды ал да кет бар. Жарайды, қазір. А, может, ай, маған істемейді ғой, енді кәрімін ғой. Керісінше. Так, 3 бутылка болса 30 теңге аламын. Мында, достар, 10 мың теңгелеп. Мә, 10 мың теңге бар. Ұрлап кетсем бе екен? Жоқ, ұрламаймын, достар. Жас, рахмет, аға. Так, рахмет, аға. Бірақ мына 30 теңге, ойбай. Жақсы, рахмет. Так, ана аға біртүрлі екен, достар. Так, сен неден ақырындап өту керек, қақ кетпесін. Нем, жазып кеттім. Так, осылай, мынау офис. Так, енді мен не істеймін басқа? Қайда ұйықтарымды да білмеймін. Так, ойбай, достар, кешіріңіздер, камерамды өйстіп қойып қойдым. Менің камерам өзі сондай камера, қоя аласың ба шетке. Так, енді кішкентай үй болсын, алу керек енді. Ана үй сатыла ма екен? Сатылса жақсы болар еді, сол үйде тұрады. Кішкентай болса да. Көрейік енді барып. Так, осы үй енді. Қазір қожайынмен сөйлесіп шығайын. Қожайыны мына үйде тұрады дейді, міне мына үй. Сонымен сөйлесіп шығайын. Сосын жалғастырамыз. Так, енді сөйлесіп шықтым, сатылады дейді. Қаншаға деп едім? Қаншаға деп едім? Не, ойбай, не деді? Оф, 5000 деді. Мен рахат, жақсы дедім. Кішкене түсіресіз ба деп едім, онда 1000 теңге деді. Енді 1000 теңге жете ма ол? 1000 теңге. Жарайды деп шығып кеттім енді. Алсам, негізі алып алайын енді. 30 теңге, 1000 теңге. Әлде бағанағы ағадан барып 1000 теңге ұрлап алсам. Давайте сөйтеміз. Так, надо. Не жоқ па бутылка? О, 4 бутылка. Жақсы. Мусорный ящик. Так, жүре берейік енді. О, бутылка. Оп. Так, мынау бізде овощи сататын жер. Ой, магазин дегенде аэропорттың. Так, мына жет қос әлем қосқа қатты. Мына қаладағы не, осындай не кішкентай екен. Пойызбен жүретін жол, мусорный ящик, мусорный. О, 7 тал. Мына жерден көп алатын сияқты. Так, 12-ні онға бөлеміз. Сонда бізде 12 120 теңге болды. 130 теңге. Осы 130 теңге аламын. Барып өткізіп келейін. Сосын 1000 теңге. 1000 теңге ұрлап аламын. Байқамайды деген ойдамын енді. Жеткен соң кездесеміз. Міне жеттім, достар. Так, енді бізде кірейік. Ассалаумағалейкум. Бағанағы кісім ғой. Иә, иә, танып тұрмын. Танымай тұрсың ба? Бағанағыны келдің. Так, бутылка өткізуге келдім. Мында салайын бутылкамды. Міне салдым. Сонда мен сізден қанша бутылка? 13 бутылка ғой. 130 теңге аласың. Блин, сақал, сен сақ біліп тұрмын. Не жабатсың, а? Жай ештеңе. 24. Такс, 64. Такс, достар. Такс, достар. Алып жатсың ба? Түшке алмайсың ба, алғансың? Иә, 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 болып қалдым. Так, болдым, рахмет. Достар, біз енді мынандай 10 000 теңге, 10 000 теңгеден, 10 000 теңгеден ұрлап алдық. Сонда 100 000. Жоқ, менде 100 000 теңге бар, ұрлап алдық. Так, тыныш, енді біреу естіп қалмасын. Так, енді бүгінге сразу барып сатып алсам ба? Жоқ, енді бір шетте ұйықтап алайын бірінші, сосын ертең сатып алармыз. Келесі неде кездескенше. Енді мында осындай жол бар, енді таста ұйықтауыма тура келеді енді. Осы шетке енді бір мына шетке өйстіп қазып, неме, ұйықтайтын жер жасап алайын. Так, осылай, все, болды, енді ұйықтайын. Так, сен, достар, видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Яғни осындай бомж сериядан тағы да түссін десеңіздер, комментке жазып, лайк басып кетіңіздер. Бұл видео енді сіздерге ұнады ма, оны өздеріңіз шешіңіздер. Меніңше, бәріңізге ұнаған секілді. Мен бұл видеоны түсіруге қатты тырыстым. Яғни ішінде тағы бір қателіктер болып жатты, оған мән бермеңіздер. Ол үшін кешірім сұраймын, иә. Енді бізде сондай бомж сериялар тағы түсетін болады. Иә, короче, сол. Енді видео ұнаса, лайк, тағы да айтамын, видео ұнаса, лайк басып, сұр болып тұрған, қолдың суреті тұрғанды басып, қырқып жіберіңіздер. Ал астыңдағы қызыл нәрсені басып, өздеріңіз білесіздер ғой, сұр қылып жіберіңіздер. Сіздермен болған мен, Арсен KZ. Видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ал пока, пока, чао.